Колледж оқытушыларының қуанышында шегі жоқ, себебі дәл осында жаңартылған сыныпта дәріс оқып, сабақ беру әр ұстаздың арманы. Тұсаукесер салтанатында конференц залдың мүмкіндіктері таныстырылды. Барлық қондырғылар арнайы тапсырыспен алынған, бағасы 9 миллион теңге. Колледж директоры өз сезінде бұл залда білім сапасының артуына үлкен сеп болатындығын атап өтті. Жаңа оқытушының басталысымен тағы бір жақсы жаңалық. Бұл 21-ші ғасырдағы заманауи білім берудің технологиясын игеруде, білім берудің жаңа инновациялық, коммуникативтік, интегративтік мәселелерін шешуде колледжімізде жаңа аудитория ашылып отыр. Бұл біз үшін білім берудің сапасын көтеруде, жаңа бір деңгейге көтеруде деп ойлаймын. Негізгі мақсатымыз біз интеграцияға сүрде білімнің ең озық технологиясын пайдалануымыз қажет. Сол технологияның бірі тілдердің шектеусіз қолданысқа енілуі деп есептеуіміз қажет. Аудиторияның негізгі ерекшелігі осында, яғни көп функционалы веб камералар арқылы конференция қатысушылар я болмаса студенттер үш тілде еркін ақпарат ала алады. Бұл бағдарламаға алдын ала енгізілген. Бұл конференциялдың басты ерекшелігі ешбір мемлекеттік мекемелерде, жалпы білім беру мекемелерінде жоқ, жаңадан ашылған су жаңа Aver LC520 камерасыменен бейне материалды 18 есе ұлғайтып көрсететін TDZ дейтін камералардың қондырғылардың іске қосылуы. Бірақ ол да басты ерекшелік емес, басты ерекшелік бұл жерде кез келген елмен жаңағы тең арада жаңағы интеграциялық байланысқа шығу үшін үш тілділіктің, яғни қазақшадан орысшаға, орысшадан ағылшын тіліне, не болмаса ағылшын тілінен қазақ тіліне бірден көшіп отыратын кіріктірілген үш тілдік дыбыс орайтқыштардың қосылуы. Жаңартылған аудиторияларда сапалы білім беру оқу ордасының басты міндеті. Айта кету керек, осыған дейін колледждегі екі сынып IT орталығы ретінде жабдықталған. Абзал Азаматұлы, Тұрар Сағындық, Шоқан Таукеев, Көкше ақпарат.